ағайын абай ғасырлар бойы қалыптасқан өз халқының мәдениетінің нәрін алды және бұл қазынаны орыс пен батыс еуропа мәдениетімен толықтырды бұл мұхтар әуезовтің сөзі ал біз бүгінгі хабарда абай шығармасын насихаттауда ақын шұғайып ақын оғымен сұхбаттасамыз қош келдіңіз студиямызға рахмет енді абайдың қай шығармасына тоқталамыз бүгінгі бағдарламада біз енді абайдың сегіз аяқ деген үлкен құрылымды өлеңі бар сегіз тоғыз беттен тұратын иә yeah, енді біз бұл ә, шығарманың жаңа бір бөлігін алдағы хабарларда талдағанбыз енді бір хабармен абайдың сегіз аяғын талдап тастау мүмкін емес осы сегіз аяқ негізінде докторлық жазған кісілер де бар үлкен философиялық құрылымдық өлең мен соның ішінде сегіз аяқтың ішінде алты жолға мархабат алдымен сол алты жылды оқиық көп айтса көнді жұрт айтса болды әдетін надан адамның бойда қайрат ойда көз болмаған соң айтпа сөз яғни біз халықтық түсінігімізде өмірлік көзқарасымызда халықпен елмен санасуды елмен бір болуды үнемі қадір тұтамыз ескереміз бірақ абайдың көзқарасында бұл басқаша айтылады абай сонда елін жек көрді ма деп ойлап қалатындар бар жоқ абай керісінше елді ел болуға өзгемен тең болуға үндеді ғылымды өнерді сүюге үндеді абайдың жалпы шығармашылығы тәуелсіздік идеясы көтеріледі абай шығармаларында абай шығармаларында халықтың ғылымға өнерге деген құштарлығы көтеріледі басқаша айтсақ абай идеясы алаш идеясы алаштың зиялыларының қай қайсысын қарап отырсаңыз да абайға тоқталмағаны жоқ бәрі абай мектебінен тәлім алған Ү -ү -ү. абай арқылы өзін ә, қоғаммен байланыстырып отырған ә, абайдың ең үлкен қасиеті біз ақындарды өз дәуірінің жыршысы деп баға береміз ал абай мәңгіліктің жыршысы ә, абай жаңректегі сол алты жолдың ішінен мысалы ә, көп айтса көнді жұрт айтса болды әдетін жаман адамның дейді біздегі бүгінгі қоғамдағы күйіп тұрған тақырып өзекті тақырып сөз бостандығы тіл бостандығы және адамдардың саяси демократиялық құқығы деген дүние осы нәрсені абай бізден жүз жыл бұрын айтып кеткен Азам, адам, адамның адамдығы оның жасаған ісі мен ойға алған арманынан белгілі болады яғни бүгінгі біздің қоғамда да сөз бостандығы бар ма деген дүниеге тоқталсақ жалпы Адамда... сөз бостандығы бар ма біздің қоғамда енді елуде елу деуге болады яғни көптің пікірімен санасып жекелеген адамдардың құнды көзқарасы жабық тақырып болып қалып, қалып қалатыны жасырын емес е, бір ә, биліктің қалауымен бүкіл халықтың сөзін сөйлейтін парламентіміз ә, дара биліктің жүйесінде шеңберінде ғана жұмыс жасап жалпы халықтың көзқарасынан шығып жатқан жай азырақ мхм ә, мүлдем сөз бостандығы жоқ деуге де келмейді сөздің бостандығының бар болғаннан кейін біз қоғамдық әлеуметтік тақырыпқа тоқталып өткен кеткенімізді түкөндеп жатырмыз енді қараңызшы мысалы айтады көп айтса көнді жұрт айтса болды ә, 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 әдеті надан адамның дейді абай айтады де, оны ал қазақ айтады халық айтса қалт айтпайды деп жатады енді абай жақұт жақұттың саңғыры болады біз тек бір ғырынан қарап ә, абай да екен ғой мүмкін керісінше ә, оның саң әр қырынан әр түрлі көзқараспен қарауымыз керек ә, Қалық қателеспейді бейттеуге болмайды Қалықты та ал қалықты қателестірмейтін жалғыз бағдаршам ол халықтың басшылары рухани тұлғалары халықтың кемеңгерлері біз кешегі өткен кемеңгерлеріміз бүгінгі қоғамдағы асылдарымызды бағалауымыз керек сол арқылы өзімізге мынау теңіздегі кеменің адаспау үшін теңіздің жағасында маяк тұратын сияқты халықтың рухани саяси өмірінде адаспау үшін оған тұлға болатын тұлғалардың абыройын көтеріп кірлетпеуіміз керек сондықтан ә, абайдың ә, бұл өлеңінде жалпы абай шығармаларында ә, талдайтын талқыланатын ойланатын дүниелер өте абайдың енді айтады жүрек көзі дейді біз көп нәрсені жүрекпен ойлай алмаймыз көп нәрсені ақылға саламыз ал ақыл әрдайым адасып кетеді ақыл пендешілікке кетеді ал жүрек тазалыққа кетеді мөлдірлікке кетеді иманға кетеді сондықтан жүрекпен қабылдаған шешім халықтың көңілінен шығатын дүние болады енді біз бүйтіп айтамыз иә мысалы абай ойшыл дейміз абай данышпан дейміз абай несімен ойшыл несімен данышпан абай қазақ халқының болмыс бітімін руханиятын кемел келешегін толық зерттеген қазақтан абай зерттемеген қазақтан абай айтпаған мінез жоқ қазақта қандай жақсы қасиет бар қандай жаман қасиет бар абай сүзгісінен өткен сондықтан біз абайды тану арқылы қазақты танимыз елді танимыз абайдыдың көтерген жүгі айтқан сөзі жазған шығармасы ол адамзаттық деңгейдегі дүние сондықтан абай сонысымен құнды сонысымен қастерлі шығармаларымен иә енді қазіргі таңда көп адамдар мысалы былай айтып жатады иә абайдың өлеңдері оқуға түсінуге қиын деп жатады бұл пікірге көзқарасыңыз қандай енді абайдың өлеңдері әрине оқуға түсінуге қиын дейтіні одан жеңіл өлеңдер де бар абай жалпы ақын ретінде қазақ поэзиясына төңкеріс әкелген жаңалық әкелген қазақ өлеңінің құрылымын өзгерткен ал енді ә, философиялық тұрғыдан қарасақ онда ауыр дүниелер өте көп ол өйткені абай ә, бір абайдың дәнішпандығына тоқталсақ абай шыңғыстауда анау семейдің бір қиырындағы қазақтың бір пұшпақ даласындағы өмір сүрген адам бірақ сол жерде жатып заманауи ол жерде ешқандай білімнің ғылымның мүмкіндігі болған жоқ үлкен мектепте болған жоқ сол жерде жатып парсы шағатай түрік араб тілдерімен қоса орыс тілін білген қазіргі адамдарды қазіргі сол қазіргі қоғамда өзіміз де сол адамдардың ішіндеміз ғой біз абай сияқты ғылымға құштарлығымыз бар ма қазақ тілінен басқа қанша тілді біле аламыз қазақтың руханиятының жоғын қаншалықты жоқтай аламыз деген дүниеге сауал қойсақ біз абай жазған абай еңбектенген абай білген абайдың ғылымға деген құштарлығының бір шетіне де бара алмаймыз абай ол жағынан қарағанда абай теңіз абайдың өлеңдерінің күрделілігі оның философиялық терең тұрғыда ойлайтыны оның абайдың шығармаларында діни көзқараста ислам құндылықтары қазақ халқының түркінің түркі жұртының құндылықтары дала тағылымы деген нәрселердің барлығы орын тапқан сол себепті Ө, бір адамдарға бірден оқи салғанда қарапайым дүние ұқсап тұрғаныменен терең философиялық тұрғыдан талдағанда ол қиын түсетін шындық ал енді өзіңіз ақынсыз иә жалпы абайға жазған сырыңыз бар ма енді абайға арналып жалпы абай тағдырына арналып абай шығармасына арналып аб... сын деген бір өлең бар енді мүмкіндік болса енді тыңдасақ иә қазір оқып берейін сіздерге абай неге бұл жұртты тобыр деді Жәнің қандай жеді обыр жегі өзегіне шер болып байланды ма түйгені мен көргені өмірдегі ойға бата алмаспын данасынды досым тұрмақ білмеймін табашымды ақымақтың ғұмырын кешіп жүрген мен сияқты қазақтың бәрі ақылды жасыра алмас жантақ көп жәнін асыр кете қоймас бір жұқса арың ақыр көзгөтсөр түсер сөзінен үсі басқа сен сияқты қазақтың бәрі батыр татпаған соң шындықтың дәмін ашты мағанасыз тірліктің мәні қашты жуастығы жүндеуге көніп кеткен ол сияқты қазақтың бәрі жақсы абай неге бұл жұртты тобыр деді керемет керемет өлең бұны қалай қабылдауға болады сіздің абай айтқан сыныңыз деп қабылдауға бола ма әлде өлеңге айтқан сыныңыз ба абайдың халыққа айтқан сыны деп қабылдауға болатын шығар енді өлеңді талдап беру абайдың шығармасын талдау ол ақиқат ол шындық ол парасаттылық ол ұлттың жоғын жоқтап руханиятын түгендеп асылының қадырын, бардың бағасын білгендік ал біздің өлеңімізді талдау әбестік болар оқырман өзінің жүрек сезіміе жүректің сезінуімен өзінің қалай қабылдайды солай қабылдау керек керемет жазарыңыз көбейсін бұл өлеңіңізден менің түйгенім мен енді сіздің оқырманыңыз ретінде менің түйгенім жалпы сіз абайды түсініп түйсініп оқығаннан кейін сіздің түйген ойыңыз деп қабылдадым бүгін студиямызға келіп ә, абайдың шығармасын таңдауда абайдың тұлғасын танытуда өзілесіңіз қосқаныңыз үшін алғыс айтам. аман жүріңіз әрдайым рахмет сіздерге рахме ал құрметті көрермен мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қаушам. амандықта жүздесейік